Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бұл менің қызым Айша. Бүгін қыздар мен пирожныйлар жасадым, торттар жасадым, және де көп пайдалы ақпараттар сіздерге айттым. Сондықтан каналымды соңына дейін қараңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Қыздар, бүгінгі пирожныйларым вопипай, фисташковый, молочный және де красный бархат. Красный бархатты кішкентай ғана жасадым, өйткені сатылымда көп өте бермейді. Молочная девочка, фисташковый және вопипай бізде жақсы өтеді. Сондықтан бұлардан үлкен етіп жасадым. Красный бархатты кішкентай етіп жасадым. Қазір осы төртеуінен микс жасап, одан кейін магазинге шығарамын. Так, қыздар, міне магазинге шығаратын пирожныйларым дайын болды. Тек мына біреуінде ғана 3 штук қана, 3 штук тапсат жере саламыз. И мынандай бізде микс болып сатылады. Енді күшті болып шығады. Егер де дәл осылай пирожный жасап үйренгілеріңіз келсе, менде курс бар онлайн. Ол курс жайында Instagram парақшамнан біле аласыздар. Instagram парақшаны астына жазып қалдырамын. Все, енді қыздар, мына жақты тазалауым керек. Осылай қолық кетеміз. Және де менен мынандай контейнер жайында сұрайсыздар. Мен Шымкент қаласында тұрамын. Шымкент қаласынан алдым. Егер де қай жерден алғанымды білгілеріңіз келсе, Instagram парақшамнан тіркеліп, сол жерде менен сұрасаңыздар, мен сіздерге беремін. Сол және де қыздар, менен пешка жайында сұрайсыздар. Мына жақ уже бізде не ғой? Магазин. Кондитерский магазин. Бұл жайында кейін өзім көрсете жатармын. Бұл обычный домашний духовка. Бұны мен Мечта торговый центрінен алдым. Горение деп па, солай аталынады, өзінің названиясын толық әлі айта алмаймын да даже. Өте керемет духовка, енді өзіме қатты ұнайды. Уже қаншаға алғанымды ұмытып қалдым, по-моему 180 мың теңгеге алған едім, қазір қымбаттап кетпесе. Осындай духовкамен пісірем, және де қосымшаға смек пешін алғанмын. Смек пешіне енді сөз жоқ, енді бұл да керемет. Смек пешін тоже қай жерден алғанымды білгілеріңіз келсе, Instagram парақшамнан, жалпы барлық қоятын сұрақтарыңыздың барлығында Instagram парақшада дайректте сұрасаңыздар, мен барлықтарыңызға жауап беріп отырам. Сондықтан міндетті түрде Instagram парақшама тіркеліп, дайректтен сұрай беріңіздер сұрағыларыңыз келген заттың барлығында. Смек пешінде ерекшелігі, бұл жерде 4 листі бірден салып пісіреміз. Сондықтан маған ұнайды осы. Өзінің 4 ыдысымен келеді. Сөйтіп бірден, например, пирожныйларын менде 3 қоржыдан пісірем, бірден 3-уін саламда пісіріп аламын. Сол үшін маған смек пеші больше ұнап жүр қазір. Ал мынау духовкаде біртіндеп пісіреміз, сондықтан бұның кей кезде бір ғана торт, бір ғана листпен көрші пісіретін кезінде ғана қолданам, атап көбіне смек пешімен пісіріп жатамын. Сол қыздар. Все, қыздар, пирожныйдың барлығында уже жайғастырып болдым. Енді молочная девочкаға кірсейін деп жатырмын. Ертеңгі тапсырыстарының барлығы почти молочная девочка болып жатыр. Мынау менде 6 литрлік чашка, соны полный толтырып жасап жатырмын. Бұл менде мына үлкен миксерде жасалынады, өйткені мынау кішкентайымыз сыймайды.
Бұл жерде только 2 торттың ингредиентін ғана қолдана аласың, одан көп қолдана алмайсың. А мынада бірден қазір мен 6 молочная девочканың ингредиентін дайындадым, соны пісірейін деп жатырмын. Алдындар, помните, мен только формада пісірем деп айтушы едім ғой. Қазір формада емес, қағазда пісіремін, өйткені тапсырыс көп болғандықтан. Формада біртіндеп пісіріп жатуға уақыт жоқ. Қағазға барын құйып, тез пісіріп тастаймыз. Сол қыздар, іске сәт маған. Міне қыздар, барлығында дәл осылай істеп шығамын енді. Сөйтіп қағазға салып алып пісіре берем. Ой, қағазға деп мынандай ыдысқа, духовканың ыдысына салып пісіре береміз. Міне қыздар, осылай барлығында дайындап аламыз. Барлығында болғанда осылай біртіндеп дайындап салып істей береміз, пісіре береміз. Мен мұны смек пешінде пісірейін деп жатырмын. 4-еуін бірден пісірем қазір. Так. Шумно, бірақ. Но зато жақсы пісіреді. Бұның қағазын ішіне кіргізу керек. Қағазын кіргізбесең, оның ішінде вентиляция болады. Сол кезде бір қолмен неудобно екен. Смек пешінде 180 градуста пісірем и 10 минут пісірем. Мындай конвекция дегенді қосамыз. Егерде мынандайда пісіретін болсам, мен 190-200 градуста пісірем. Смек пеші қатты қызатын болғандықтан 180 градусқа қоямыз. Көрдіңіздер ме, желден қағаздар былай ұшады. Ішінде жел болады, вентиляция болады. Міне қыздар. Егерде пеш алам десеңіздер, смек пешін советую. Қыздар, енді ашамыз. Бірден бәрін осылай пісіріп аламыз, қыздар. Енді қалғандарын салайын. Қыздар, наконец-то біттім. Таңғы сағат 7-лерде тұрдым. Сонымен пирожныйларды кестім, соларды упаковка жасадым, торттарды істедім. Сонымен енді біттім ғой. Қазір сағат кешкі 9-дан асып кетті. Почти 12 сағаттан астам бір тынбай істедім. Арасында ыдыс-аяқ жуатынымыз бар, тамақ істейтініміз бар. Азанға тамақ, обедкі тамақ, кешкі тамақ дайындайтыным бар. Шаршап кеттім. Негізінде алдындар қыздар алғам. Қазір бізге ақша жағынан қиналып тұрғаннан кейін қыздардың бәрін де жібергем. Тек өзім ғана жасап жатырмын қазір. Оңай емес әрине, енді амал жоқ, істеу керек. Сол холодильнигіңізді, морозильнигіңізді көрсетіңізші деген екен, сіздерге көрсетейін дедім. Мынау менде холодильник, Медеянікі. Өте жақсы холодильник, шумно, бірақ жақсы холодильник. Осы ұнады, осы Медея фирманікі. Мынау менде морозильник Индеситтікі. Тоже холодильник сияқты ұзыннан. Мұз қатпайды, сол ұнады маған. Андай морозильниктер бар, ондай былай бүйтіп жатқызып қоятыншы. Ондайлардың іші мұз қататын болғандықтан ондай алған жоқпын. Индеситтікін алдым. Өте керемет морозильник енді. Қазір ішін көрсетейін. Морозильник. Ішінде бисквиттер сақтаймын, ягодылар сақтаймын, және де мынандай макаронстар жасап, өстіп сақтап қоямын. Аяқ астынан бұндай заказы келіп жатса, макаронстарды шығарып, кремін жағып беремін. Солай.
Бұл Индеситікі, күшті фирма. Мына енді Медеяның холодильнигі. Бүгінгі жасаған торттарым, ертеңгі тапсырыстар бұлар. Енді почти барлығы да молочная девочка, тек бір цифра ғана. Бұл цифра торттың бетін мен міндетті түрде жауамын қазір. Әйтпесе, мына корждары қатып қалады. Сондықтан міндетті түрде қазір бетін коробкасымен жауамын. Сосын молочная жайында сіздер көп сұрайсыздар. Молочная девочканы алдын ала тестасын жасап қоюға болады ма деп. Я, қыздар 2-3 күн холодильникте тұра береді, бірақ арасына міндетті түрде қағаз қоясыздар. А то бір-біріне жабысып қалады. 2-3 күн холодильникте тұра береді. Егер де одан көп сақтаймын десеңіздер, 1 ай, 2 ай сақтаймын десеңіздер, морозильникте сақтайсыздар. Дәл осылай арасына қағаз салып, пищевой пленкамен жақсылап орап, сөйтіп морозильникте сақтайсыздар. Сосын сливки жайында сұрайтындарыңыз, мен осы свежий деген сливкиді қолданамын. Бұдан басқа сливки қолданғым келмейді, өйткені ең керемет сливки осы мен үшін. Сосын чиз 69-на, Калихтікін 69 қолданадым, қазір вообще мүлдем жоқ дейді, сондықтан қазір мынаны алып жүрмін. Чудское озерянкін, тоже жақсы, екеуінің вкустары бірдей. Қыздар, чиздің 74% дегені бар, ол не натуральный. Сондықтан 74 деген алмаңыздар, 69 дегенді алыңыздар. Сол тағы не айтам, тағы не сұрап жатыр едіңіздер, ұмытып қалдым даже. Осылай қыздар. Енді тағы да не жайында айтып кетейін, соның бәрін астына жазып қалдыра беріңіздер. Көп нәрсе менен үйренесіздер деген ойдамын. Сондықтан менің каналымды міндетті түрде қалдырмай көріп жүріңіздер. Өйткені әр каналымда әртүрлі полезный советтер айтып отырамын. Сондықтан міндетті түрде аяғына дейін көріп отырыңыздар. Сіздерге полезно болған болса, міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар. Ол маған ары қарай видео жүргізуіме шабыт береді. Барлықтарыңызды жақсы көрем. Сау болыңыздар. Бүгін мен демаламын. Енді ертең азында ерте тұрып, торттардың барлығында әсемдеуім керек. Пока-пока.